Қырке, Павлодар облысы Екібастұз қаласынан сөйлеп тұрмыз. Екібастұз қаласының орталық кітапханасы бүгін түске дейін жұмыс істеген жоқ. Себебі тап осы ғимаратта сайлау штабы орналасқан. 11 ауыл мен ауылдық округтің және Қазақстанға белгілі екі кенттің әкімдері бүгін сайланды. Додаға түскен кандидаттардың жалпы саны 41. Оның ішінде мұғалім бар, дәрігер бар, экономист бар, тіпті саясат танушы да бар. Ең жас үміткердің жасы 26-да. Сайлаудың өзіне келетін болсақ, байқаушылар тарапынан да, комиссия құрамынан да ешқандай ескертулер немесе заңбұзушылықтар тіркелген жоқ. Павлодар облысы бойынша және Екібастұз қаласы бойынша сайлаудың алдын ала қорытындыларын кешкі жаңалықтарда айтып беретін боламын. Рахмет, әріптестер.